Армысыз көрермен, студияда Аружан Ерланқызы. Алдағы аптадағы ауа-райы болжаммен таныс болыңыз. Алдағы демалыс күндері синоптиктердің болжауынша көшпелі болт шығып, жел күшейеді. Күндіз ауа температурасы +1-+3 градус, ал түнде -1-3 градус болады. Кей жерлерде тұман күтіледі. Батыстан соғатын желдің екпіні секундына 12 метрге дейін жетеді. Атмосфералық қысым 717 миллиметрді көрсетеді. Келесі аптада ауа райы айтарлықтай өзгермейді. Аптаның басы көшпелі бұлтты, аздап қар жауады. Ауа райы болжамы бойынша тәуліктік температура -1 градустан +2 градусқа дейін ауытқиды. Түнде термометрлар -3-5 градусты көрсетеді. Солтүстік, оңтүстік, батыстан соғатын желдің күші секундына 4-6 метр. Кей уақытта 12 метрге дейін күшейеді. Жоғары атмосфералық қысым 723 миллиметрді көрсетеді. Бесінші арна телекомпаниясы кез келген ауа райында жайлы демалыс пен жақсы көңіл күй тілейді. Өзіңізге және жақындарыңызға қамқорлық жасаңыз. Бесінші арнамен бірге болыңыз.